Selam dostlar, sizlerмен бірге рубрика сөйлесек. Бүгін біз квартира беретін тәтелермен сөйлесетіндеміз. Кеттік. Сәлеметсіз әпше? Бір күнге қанша? Ойбай, сен мен күн деп тұрсың оңбаған? Жоқ, квартира бір күнге қанша? Квартира ма? Бір күнге 7 мың, 2 күнге 14 мың, 3 күнге қанша болады? 21 мың. Ай, қателессің. Менде скидка бар, 15 мың теңге болады. Қанша адам боласыңдар? Әпше, сізге бәше өтірік айтпай қойын, 3 адам боламыз. Ой, бетің бүлк етпей. Шыныңды айтсаңшы ал. Енді тәте, шынынан енді 5 адам боламыз ғой, 5 адам. Нан ұрсын деп айтсаңшы ал. Енді нан ұрса енді 12 адам тәте, 12 адам. Бәсе, білем ғой, мен білем ғой. Сол енді әпше 12 адамыз, беріңіз енді. Ішесіңдер ма? Жоқ, ішпейміз тәте. Ішсіңдер, жарайды, ішпейді екенсің, қыздарың бола ма? Жоқ тәте. Ойбай, 12 бала болып, не істеп отырсыңдар бір комнатада? Натура ішінде басыңдар сендер, жарайды, бірден айтып қояна, көршілер жаман, түнге жақын шуласыңдар 5 мың теңге штраф. Таңертең шуласыңдар 10 мың теңге штраф. Димаш Құдайбергенов ұстап шуласыңдар, Қытайға барып тастаймын. Түсіндіңдер ма? Дәл қазір шуласыңдар 30 мың теңге штраф. Қора,